Мұртаудалға шырет жырлаймын сені Қазақстаным ата жыр мүшәйрасы өтті. Шауыртаудағы кездесу форум фестивалі аясында өткен байқауда қалақындары бас қосып, өлең жырларымен сынға түсті. Бұл қаламыздың қаламыстаға жас таланттарына қолдау көрсетіп, дара жолдарын саралауға бағытталған байқау болды. Бұл мүшәйра қаламыздағы әдебиет әлеміне, өнер өлкесіне, өлең өлкесіне енді қадам басып жүрген жас таланттарымызды, жас ақындарымызды анықтау, олардың шығармашылығына қолдау көрсету мақсатында өтіп жатыр. 20-дан аса жас өзінің туған жерге, отанға, елге деген өлеңдерін және тақырыптық Мағжан Жұмабаевқа арнаған өлеңін сонымен әрбір қатысушы екі өлеңнен ұсынып отыр. Қазылар алқасы оларды қазір көреді, саралайды, бағалайды. 14-28 жас аралығындағы ақындар мүшәйрасына 20-дан астам өнерпаз қатысып, өз шығармашылықтарын көпшілік назарына ұсынды. Бұл әлемде жұлдыз болып жаралса, әрбір сөзім жүрегіме жарап шығады. Хал мен үшін арман бар ма жалғанда, бұл өмірде сізге арман жазылса. Ол ақыным, дана ақыным бабамды, жырған қосып жырқаудан мен талмады. Мәңгі өшкес жырларымды бір тұтып, ұрпақтары өлеңдерін. Мұнымен Жауыртаудағы кездесу аяқталмады. Форум фестивалі аясында қазақ ұлттық фольклорлық ансамбльдерінің аймақтық фестивалі өтті. Басты мақсат ұлттық фольклорлық ансамбльдердің өнер арқылы аспаптық өнерді сақтау және дамыту. Сонымен қатар ұрпақты патриотизмге, туған өлкеге деген сүйіспеншілікке баулу. Айтулы шараға Қарағанды облысының аудан қалаларына жиналған үш балалар ұжымы мен 6 ересектер ұжымы қатысты. Сондай-ақ өңіріміздің үздіктері жиналған фестивальде теміртаулық Жауыртау сазы фольклорлық ансамблі де болды. Шұғыла Баймұхан, Игорь Евстигнеев, Теміртау жаңалықтары.